Қайырлы күн. Бүгін біз отаршылдық кезең және 1900-1940 жылдарда қазақ әдебиеті тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы мәшһүр Жүсіп Көпеев шығармашылығы және қазақ әдебиеті тарихын жинау, жариялау мәселелері. Өздеріңізге белгілі 20 ғасыр басындағы қазақ әдебиеті тарихы негізгі 3 бағыттан тұрады: діни ағартушылық, ағартушы демократтар, ұлт азатшылдар. Осы діни ағартушылық бағыттың негізгі өкілі мәшһүр Жүсіп Көпеев. Ұлы ойшыл, фольклортанушы, этнограф, тарихшы, философ, қазақ мәдениеті мен әдебиетінің белгілі тұлғасы мәшһүр Жүсіпке қатысты бүгінгі дәрісіміз негізгі алдарыңызға тұрған сұрақтарды қамтиды. Мәшһүр Жүсіп Көпеев бірнеше тіл білген, көп тілді ғұлама. Ол өлең жазумен қатар ауыз әдебиеті үлгілерін жинақтап, бастырумен де айналысты. Шежірелер мен айтыстарды, көптеген тарихи жырларды хатқа түсіріп, кейінгі ұрпаққа аманаттады. Жалпы мәшһүр Жүсіпке қатысты негізгі деректер осы слайдта қамтылған. Мәшһүр Жүсіп Көпеев шамамен 15 жасынан бастап өлең жазып, хат жазып, ел аузындағы фольклордық үлгілерді қағаз бетіне түсірумен айналысты. 1987 жылдан бастап Бұхара, Ташкент, Түркістан тағы да басқа шаһарларды аралап сапарға шығады. Бізге белгілі мәшһүр Жүсіптің негізгі 3 кітабы бар. Ол Сарыарқаның кімдікі екендігі, қал-ахуал, тіршілікте көп жасағандықтан көрген бір тамашамыз атты еңбектер. Бұл еңбектер 1907 жылы Қазан қаласындағы Құсайымовтар баспаханасында жарық көрді. Мәшһүр Жүсіп дегенде біз оның фольклор танушы ғалым екендігін баса назарда ұстауымыз керек. Фольклор үлгілерінің басым көпшілігі аңыз бен әңгімелер. Міне осының барлығын жинақтап хатқа түсірген мәшһүр Жүсіп еңбектерін келесі слайдтан көруімізге болады. Жинаушылық барысында фольклорист ғалым Шоқан Уәлиханов, Радлов, Потанин тәрізді ғалымдардың негізгі жинау әдісіне сүйенген. Ол қандай әдістер? Олар тілдік ерекшеліктерді сақтау, дәлділік, айтушы аузынан сол қалпында көшіру, арнайы бір тақырыпқа материал жинау. Сондай-ақ айтушы не айтты, бәрін түгел қалдырмай жазу шарты. Еш сөзін қысқартуға, алып тастауға, немесе өз жанынан басқа бір нәрсені қосуға мүлдем болмайтындығы. Диалектілік ерекшеліктер болса, оны да тастамай көрсетіп отыру керек. Міне осы талаптардың барлығын фольклорист ғалым сақтаған. Сол тәрізді шығарма кімдікі, қашан, қайдан, кімнен естіп жазып алынды деген сауалдарға да түгелмен ақпарат беріп отырған. Жалпы мәшһүр Жүсіп жазбаларында фольклордың барлық жанрлары қамтылған. Ол қандай жанр дейтін болсақ, алдарыңызда тұрған ақпаратта берілген. Мәшһүр Жүсіп жалпы фольклористік концепцияны, оның негізгі талаптарын сақтаған. Қазақ халық әдебиетінің жиналу тарихын сөз еткенде, өзіне дейінгі Шоқан Уәлиханов, Радлов, Әбубәкір Диваевтармен ортақ үндестігін болғандығын назарда ұстауымыз керек. Шығыс, батыс мәдениетін, қазақ тілін жетік меңгерумен бірге араб, парсы, орыс, көне түркі тілін игерген ғалым 19 ғасырдың соңғы ширегі мен 20 ғасырдың бас кезінде қазақ даласын көп аралау нәтижесінде халық әдебиетін өз замандастарына қарағанда анағұрлым мол жинап, ол туралы көптеген кеңірек зерттеу жасағандығын аңғарамыз. Мәшһүр Жүсіп шығармашылығы негізінен сан салалы. Онда өлең, қара сөз, фольклордың үлгілері, аңыз әпсаналар, қисса дастандар кездеседі. Солардың ішіндегі ең қызықты жанр
философиялық этюдтер. Философиялық этюдтер дегенімізді притча деп те атап жүр. Яғни айтар ойды тіке айтпай көркем сюжет арқылы беру. Бұл шығыста бұрыннан бар дәстүр. Яғни оқырманға, тыңдарманға ойлау мүмкіндігін арттыруға ықпал ету, ой еркіндігіне өзіндік тұжырым байлау жасауға жол ашады. Соның ішіндегі ең қызықты тұстарына тоқталып өтсем. Адамның ішкі табиғатына үңілу. Адамның бойына біткен кеселді қасиеттердің түп тамырын аңдау Мәшһүр Жүсіп шығармаларының негізгі өзегі. Адамның бойындағы жағымды, жағымсыз қасиеттер қайдан болды дегенде, Мәшһүр Жүсіп айтады, ағып жатқан қанға, яғни кровь, соған байланысты дейді. Ал қан деген ілім қазақта бұрыннан бар ұғым. Яғни қаны бұзылған, қаны қарайған, қаны тартып тұр, қаны бұзық өзін ойлар деген тіркестер бізде бұрыннан бар. Сонымен қатар Мәшһүр атамыздың тағы бір қарастыратын бір қызықты этюді сөз өнері туралы. Сөз өнері бұл не нәрсе дейді. Сөз белгілі бір нәрсенің атауы. Мән мағынасы адам өмірінде алатын оның орны қандай. Адамзат адам ретінде қалыпты тіршілік ету үшін сөздің маңызы қаншалықты? Міне осы сұрақтарды қоя отырып, Мәшһүр Жүсіп жауап береді. Сөз адамға ғана тән өнер дейді. Сонымен бүгінгі біздің дәрісімізді толықтыру үшін назарларыңызға әдебиеттер тізімін де беріп отырмын. Осы оқылған дәріске кері байланыс жасау үшін 3Q деген әдісті ұсынсам деймін. Яғни дәрістің қызық, қиын, құнды тұстарын қамтып, 50 сөзден тұратын эссе жазып, маған кері байланыс жіберсеңіздер. Сонымен бүгінгі дәрісіміз тамам.